ақтөбе әуежайының жұмысы қайта жанданды кеше әуе айлығының жолағына қарғын су жайылып он төрт рейс кейінге шегерілген еді құтқарушылар күні бойы су сору жұмыстарын жүргізді жергілікті атқарушы органдардың күшімен ақтөбе құдық бағытындағы жол жырылып еріген қар суы сазды өзеніне қарай бағытталды тасқынмен арпалысып жатқан батыс қазақстан облысына маңғыстау облысынан төтенше жағдайлар департаментінің күш құралдары көмекке жіберілді сондай ақ алматыдан төтенше жағдайлар министрлігінің әскери қызметшілері аттанды олар қорғаныс министрлігінің әскери көлік авиациясымен жолға шықты орал қаласы мен қаратөбе теректі аудандарында төтенше жағдай жариялау туралы шешім шықты өлеңті шыңғырлау шешін екі өзендерінде су деңгейі көтеріліп елді қауіп төнді Бөрлі ақсай жымпыты және ақсай шыңғырлау ташылдары жабылды